Достар, мына мен қазір ғана Ютубтан көрдім, понилерді Темное мазақтап измерение полностью екі высасывает видеосын цвета көрдім. Понивиль. Вперед, пони! Жаман. Екіншісі мүлдем қорқынышты болды. Олардың комментариясына жаман сөздер жаздым, бірақ ол орыс, қазақша жаздым. Ал мен осы Твайлайт пен Мы можем справиться с кімнің этой проблемой с помощью Твайлайт магии пен дружбы. Флаттершайдың Вперед! әлемді құтқару видеосының үшінші бөлімін түсірейін деп жатырмын. Екінші бөлімі шықпай қалды, достар. Иә, білемін, онысын білемін. Похоже, что это миссия. Мхм. А для кого хочешь? Қай миссия, достар? Твайлайт Твайлайт Спарклс. мықты секрет. Скажи прощай Мықты. надоедливым препятствиям с волшебным взрывом Ну. Твайлайт. Бірақ ол дәуір шығушы еді ғой. Сила магии! Вообще, опа, секіруіміз керек қой уже. Достар, бұл жаңадан слишком обновление жасадым мен бағана настройкадан, сондықтан, достар, давайте қайда жерде олар, понилер сондай болады деп ойламадым. Андай емес даже. Короче, сол жасап шығарған адамның Ура! Достар, ол каналдың аты Дахи. Тоқтаңыздар, көрсетейінші.